Кеш жарық, қадірлі көрермені, Жетісу арнасының тікелей эфирінде әдеттегідей ел ғам хабары. Студияның бүгінгі қонағы Көксу ауданының әкімі Алмас Қабдолұлы. Қадірлі ағайын, қандай да бір сауалдарыңыз болса ауыл әкіміне, аудан әкіміне, сондай-ақ көк үйлеріңізде жүрген түйткілді мәселелер болса міндетті түрде хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Қала коды 872-82 екенін айта кетейік. Алмас Қабдолұлы, қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп, бүгін студиямызға сұхбат беруге келгеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіз басқарып отырған өңіренде бір емес, бірнеше социалистік еңбек ерін шығарған Жетісудың атын әлемге паш еткен мықтылардың өңірі аграрлы аймақ білесіз. Сол уақытта қант қызылшасымен аты шыққан ауданның бүгінгі мақтанышы не? Бұл үрдіс өзінің жалғасын белгілі деңгейде көрсеткішпен дәлелдеп әлі де жұмыс атқарылып жатыр ма? Әрине, саламатсыздар ма? Біріншіден енді рахмет. Бүгін енді міне өзіңіздің сұрағыңызға жауап бергендей, әрине, өз Көксу ауданы өзінің осы қант қылшасы бойынша жұмысын жалғастырып отыр. Ең үлкен ірі біздің зауытымыз осы қант зауыты. Осы 2015 жылда бастап жұмыс істегеннен бастап бүгінгі күнге дейін жақсы жұмысын атқарып келеді. Жылдан жылға біздің өніміміз ұлғайып келеді. Былтырғы жылы зауыттан 4,5 миллиард теңгеге өнім өндірілді. Оның барлығы осы Ескелді, Көксу, Қаратал, Қапшағай, Талдықорған қалаларынан алып келінген осы тәтті түбірдің қайта өңдеуіне байланысты. Енді атап айтқанда басқа бізде тағы бір ірі заводымыз бар. Ол мынау Узмай жауапкершілік шектеулі, Узмай индастрия жауапкершілік шектеулі серіктестік. Ол да өз үлесін қосып отыр біздің экономикамыз майлы дақылдарды өңдеу бойынша. Ол завод былтырғы жылы 5,7 миллиард теңгеге өнімін өндіріп, өзінің экономикаға біздің үлесімізді қосып отыр. Сонымен қатар бізде осы 1-2 жылдай тұрып қалған Жетісу геомайнинг жауапкершілік шектеулі серіктестігі жұмысын қайттан жандандырып жұмыс бастады. Бұл завод алтын өңдеумен айланысады. Мынау Кербұлақ ауданы шыға берісте, өз халқымыз білетін шығар, сол жерде алтынды сол жерден қазып алып, сол жерден жаңағы өңдейді, ары қарата Астанаға жібереді. Былтырғы жылы 2,3 миллиард теңгеге өнімін өндірді, 190 килограмм катодты алтынды өңдеді. Оны ары қарата енді Астанаға жаңағы оны қайта өңдеуге тағы жібереді. Сонымен қатар енді ауданымызда осындай орта кәсіпкерлікте жақсы жұмыс істеп жатқан 10 шағын жаңағы 10 орта бизнестеріміз бар. 10 шағын орта бизнесіміз сонымен қатар тағы да мынау строитель жауапкершілік шектеулі серіктестігі әйгілі. Мен білемін, оның барлығымыз халқымыз біледі деп ойлаймын. Осы мына керамзит шығарады, керамзиттен кірпіш шығарады, осы құрылыс материалдарын шығарады. Қазіргі уақытта енді қыс мерзімінде олар жұмыстарын тоқтайды. Мынау құрылыс басталған уақытта осы 1 наурыздан бастап қайтадан жұмысын бастайды. Сондықтан осы үш үлкен зауытымыз былай айтқан кезде үлкен экономикаға. Сонымен қатар енді аграрлық аудан болғандықтан барлық жаңағы көп үлес 28 миллиард теңгенің өнімі осы аграрлық жаңағы шаруашылықта өндірілді. Енді өнеркәсіпте 15 миллиард 700 миллион теңгенің өнімі өндірілді, ал жаңағы аграрлықта айтып отырғандай 28 миллиардтың өнімі өндіріліп отыр. Енді осының барлығын жалғастыруға біздің мақсатымыз, ары қарата тек қана осы үш зауытпен тұрып қалмай, тағы да үлкен басқа да ірі кәсіпорындар ашуға, ол мына Көксу өзенінің бойындағы ГЭС салуға жұмыс атқарып жатырмыз. Қазіргі уақытта 7 мегаватқа жасалынған жоба бар, оны қазір экспертизаға жіберді сараптамаға. Сараптамадан алғаннан кейін ары қарата инвестор салу жұмыстарын бастайды деп жоспарымыз бар. Оның құны мөлшермен алғанда 4,2 миллиард теңгенің құны болып отыр. Сонымен қатар қазіргі уақытта бізде 18-ші жылы қолданысқа берілген үлкен подстанция қолданысқа берілді жеті жыл ауылында, осы жаңағы кегоктың балансында өзі салынған. Соның қасынан біз мына күн сәулесін өңдеуге, күн сәулесінен энергия алуға жаңа инвестициялық жобаны бастап отырмыз. Қазіргі уақытта оның жаңағы жобасы құжаттарын бастап жатыр. Енді оның жобасы біткеннен кейін ары қарата көреміз. Жоба құны 100 миллион долларға дейін. Егер бұл іске қосылатындай болса, ел қандай игілігін көреді?
Біріншіден, жаңадан жұмыс орны ашылады. Екіншіден, ол жерде біздің экономикамызға үлесі салық түрлері түседі. Сонымен қатар, ол жерлерде, мынау енді ең басты жұмыс орны ғой. Ертең ауыл жақтарда жұмыс орны ашу ең басты мақсат. Сондықтан ол да Жетжал ауылының қасында болғандықтан, Жетжал мен Көксу бекетінің тұрғындарына жұмыс орны ашылады. Енді өзіңіз басқарып отырған ауданды өзіңіз жақсы білерсіз. Бізге қарағанда дейік, сіздің өңір таулы аймағыңызда бар, өзеніңізде бар. Егін еккенге жермен айналысқан әрбір диқаншыға су мәселесі көп жоқ шығар. Басқа Қызылшадан басқа қандай дақылдармен айналысып жатыр? Енді су мәселесі бойынша әрине біз енді сулы аймақта орналасқандықтан су мәселесі бойынша бар проблемалар, бірақ ол проблемалардың шешімі табылады. Ол әрдайым біз енді осы 2015-16 жылдары тоғандар тазаланған. Сонымен қатар қазір Ислам банкі арқылы тағы да проектіміз бар. Ол да егер биыл іске асып кетсе, бүкіл тоғандар ретке келтіріледі. Ал жаңағы басқа дақылдарды айтқаныңыз, ол ең басты бізде енді қылша 2100 гектар егілді. Ал 12 мыңдай гектар ол майлы дақылдар егіледі. Басқа ол енді арпа, бидай, сонымен қатар бақша дақылдары егіледі. Енді барлық дақылдар бізде егіледі. Сонымен қатар осының барлығын біз 37710 гектарымыз бар. Ол енді барлық осы алқаптарды қосқан кезде оның ішінде суғармалысы да бар, оның ішінде тәлімдісі де бар. Осының барлығы қолданыста. Пайдаланбай жатқан жерлер жоқ қазіргі уақытта. 2017-ден бастап біз өзім сол жерге 2016-та келдім, 2017-нің басынан бастап күнде біз зерделеу жүргіземіз. Елбасының алдында президенттің тапсырмамыз бар қазіргі уақытта. Сол жаңағы осы ауыл шаруашылық жерлерінің тиімді пайдалану бойынша жұмыстарымыз атқарылып жатырмыз. Өйткені бір жерде 5-6 жылдай бір дақылды өсіре алмайды. Әрине. Айналым болу керек, сондықтан осы жағынан біздің қадағалауымыз бар. Қылшаның өзін 3 жылдан кейін 4-ші жыл себудің өзі қылша ертең шықпай қалады. Қазіргі уақытта жаңа технологиялар бар. Ылғалды жаңағыдай пайдалану, соның барлығын біз қолданысқа енгізіп жатырмыз. Судың енді проблемалары көп, ондай проблема жоқ деп ойлаймын. Енді санаулы күндерден кейін деп айтамыз ба? Біз өзі Жетісу өңірі көктем ерте шығатын өңір, білесіз. Көктемгі науқанға дайындық қалай болып жатыр қазір? Енді көктемгі науқанға дайындығымыз басталып кетті. Енді ол былтырғы жылы осы біткеннен кейін бастап науқан енді бітті, барлығын жинап біткеннен кейін техникалардың барлығын осы шаруа қожалықтарымыз дайындап бастайды. Сол кезден бастап бүгінгі күнге дейін техникаларды дайындап бітірдік. Енді күздік жаңағы жер жұтулар жұмыстары атқарылды. 7000-нан астам терең судыгер жыртып тастадық. Енді қазіргі көктемгі жұтулар басталады, жер жұту. Сонымен қатар осы техниканың тағы да біз бірге осы шаруалармен жұмыс істеп отырмыз. Былтырғы жылы 100 миллион теңгеге жаңа техникалар алынған, 100 миллион теңгеден астам. Биылғы жылы жаңадан осы Қазагромен бірге, басқа да банктермен бірлесіп, жаңа лизингтер арқылы жаңа техникалар алдыруға жұмыс атқарып жатырмыз. Ең бастысы біз қазіргі осы алдымызда көктемгі науқанға дайынбыз. Дизель отыны бойынша да сұраныстарымызды жіберіп қойдық. 1300 тоннаға қазіргі уақытта жіберіп қойдық. Енді қазір алдыңғы уақытта конкурс өткеннен кейін қай жаңағы компания дизель отынын бізге жаңағы субсидияландыру мәселесі бойынша береді ғой, соны береді. Біз олардан жаңағы крестьяндармен бірге өтінімдеріне сәйкес дизельді беріп отырамыз. Жанар май мәселесін шешіп отырамыз. Мен ойлаймын, ондай енді кедергілер ешқандай болмайды. Қазіргі уақытта барлығы бар, жұмыс істеуге болады. Көп өңірлерде осы мынау жайылым жерлерге қатысты дау дамай өте көп лас жатады. Жекеменшіктің қолына өтіп кеткен, малымызды жолдың бойына жайып жүрміз деген сынды халық арасында. Сіздің өңірде бұл мәселе қалай шешім тауып жатыр? Естіп жатырмыз, ондай жаңағыдай кемшіліктер бар екен аудандарда, басқа жерлерде. Бізде де ондай жаңа халық көтерген, бірақ 2007 жылы мәслихаттың шешімімен жайылым жерлер бекітілген. Ол жайылым жерлер ешқай жаққа жіберілмейді, ешкімге берілмейді. Жекеменшіктің қолына өтпейді, яғни. Жекеменшіктің ешкім ешқай жерге шығарылмайды. Ол сол ауылдық округке, сол елді мекенге арналған жайылымдар. Бізде барлық ауылды мекендерде, елді мекендерде
ауылдық округтерде жайылым жерлер бекітілген, ол жайылым жерлер жеткілікті. Енді қазіргі уақытта әрбір ауылда мал басының өсуі көрініп келеді, өздеріңіз білесіздер. Оны да көріп отырсыздар, естіп отырсыздар. Өйткені малдың қазір енді мынау несие алып, біздің жаңағы жұмыспен қамту орталығы арқылы, жаңағы Қазагро арқылы, басқа да жаңағы институт арқылы осындай несиелерді алып, өздері малдарын көбейтіп отыр. Мал бордақылау алаңдары да көбейіп отыр. Кішігірім болсын, үлкені болсын, көбінесе осы елді мекендерде, жаңағыдай үйде бұрын егер екі сиыр асырса, қазір екеу емес, 10, 15, 20-ға дейін бар әрбір үйде. Сондықтан осының өзіңіздің жаңа сұрағыңыз дұрыс. Осының барлығын біз қарап отырып, жаңағы қасында кезінде беріліп қойған, басқа да жаңа шаруаларға берілген жайылымдарды біз олармен келісіп, оларға жаңағы мынау шалғай жерден жер беріп, кәдімгідей өз жерден дұрыстап мал ұстауға болады. 1000 бастай, 2000 бастай мал ұстайтын жерлерді оларға беріп, мынау халыққа қайтарып, халыққа тағы да қосып беріп отырмыз. Ол жұмыстар атқарылады, ол жұмыстар тоқтамайды, өйткені әрбір ауылдық мекеннің өзінің жаңағы мал басының өсуіне байланысты. Бірақ қазіргі уақытта ондай қатты мәселе туындап отқан жоқ бізде. Біздің жаңағы жайылымдарымыз жеткілікті. Енді Айнабұлақ пен тағы бір ауылдық округте, Жарлыөзек ауылдық округі, Еңбекші ауылдық округінде тапшы жерлер болған, бірақ қазір біз ол сұрақты шештік. Бұрынғы жаңағы берілген крестьяндардың, жаңағы фермерлерге берілген жерлерді жаңағы қайтадан олармен келіссөзге келтіріп, сол жерге жайылым ретінде халыққа да беріп отырмыз. Енді сол мал шаруашылығына қатысты мынау ет пен сүт өндірудегі бүгінгі жетістіктер қалай болып жатыр? Осы жөнінде де айта кетіңіз, халық құлағдар болып отырсын. Енді сүт өндіру мәселесі бойынша бізде, өзіңіз білесіз, мынау мемлекеттің қолдауымен, облыс әкімінің қолдауымен, СПК Жетісудың қатысуымен бізде жолдың бойында осы кіреберісте Балық биде 400 басқа арналған сүт тауар фермасы салынған. Ол жаңа технология, барлығы осы жаңадан қолданысқа енгізілген. Былай айтқан кезде ең соңғы модификациялар. Алмас мырза, осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа ауысайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сұрақ қоя берсем бола ма? Иә, әрине, біз сізді тыңдап отырмыз. Алмас Қабдолыш, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен аудандық ауруханада, Көксау ауданында дәрігер болып істеймін. Есімім Наргиз. Менде мынандай бір сауал болып тұр. Денсаулық сақтау саласының қызметкерлеріне қызметтік үй сатып алып беру мәселесі қалай жүргізіліп жатыр екен? Рахмет көрермен сұрағыңызға. Енді бұл мәселе бойынша дәрігерлерге әрине үй керек. Неліктен десеңіз, біз мені әрбір үй салған сайын әрине дәрігерлерге де бір-екі пәтерді үй беруіміз керек. Өйткені біздің мынау дәрігерлер жұмысқа келген кезде, дәрігерлер жұмысқа келеді ғой, сол кезде олар отбасымен бірге келеді. Содан кейін отбасымен келген кезде олардың тұрғылықты тұратын жері жоқ. Сондықтан олар бір ай істейді, екі ай істейді, соны кетіп қалады. Енді ол, мен ойлаймын, бір біздің ғана проблема емес. Сондықтан біз облыс әкіміне ұсыныс жасағанбыз, облыс әкімі соны қолдап, өзі естіген шығар, енді білмеймін, есепті кездесуде облыс әкімі өзі де айтты. Осы жаңағы дәрігерлерге арнап, әрбір ауданда жаңағыдай үй сатып беру. Бізге, біз 5 үй сатып аламыз деп ұсыныс бердік. Қазіргі уақытта 19 миллион теңгесін бізге қаражат бөлді, бірақ 60 миллион теңгеге деп біз ұсыныс бергенбіз. Осы алдымыздағы сессияда жаңағы тағы да қаражатын береміз деп отыр. 5 жаңағы үй сатып береміз орталықтан. Содан кейін енді әр жыл сайын әрбір ауылдық округте ме жаңағыдай қарастырып, тағы да жаңағыдай дәрігерлерге үй беру мәселесін осыны көтеріп әрдайым жүреміз. Бұл тек қана, мен ойлаймын, енді тек қана дәрігерлер ғана үшін болмайды. Алдымыздағы уақытта барлық жаңағы нысандар бойынша да осыны қарастырамыз. Өйткені ең басты мәселе қазір дәрігерлер туындап тұр. Өйткені ертең халықтың денсаулығын қарайтын дәрігер келген кезде, дәрігер егер жоқ болса, онда халық қандай бізге онда көзқарас болады? Дәрігер жоқ, онда не үшін мұнда біз жаңағыдай ауруханаға келеміз деген сияқты, Талдықорғанға келіп жүрмейтіндей, Алматыға бармайтындай, жаңағы әрбір жерде өзінің дәрігері болып деп, бүгінгі күнде 5 жаңағы үй сатып алуға қазір конкурстық
мәселелерді қарастырып отырмыз. Мен ойлаймын, осы бір-екі айда бұл сұрақ шешіледі, одан кейін дәрігерлерге біз осы 5 үйді береміз. Бірақ 5 үй бергенге дейін қазір біз дәрігерлермен жұмыс істеп отырмыз. Мына орталық аурухананың бас директорымен, өйткені ол кісі қазір дәрігерлерді ауданға шақырту мәселесі бойынша, жұмыс беру бойынша, өйткені ертең оларға жаңа үй береміз деп уәдемізді тұруымыз керек. Сондықтан осы мәселе бойынша сұрақ дұрыс, бірақ енді алдында облыс әкімі де айтқан, көмектесеміз деп. Амандық Абасұлы қазіргі уақытта осы ақшаны қаражатты бөліп, көмектесеміз деп айтқан. Біз енді оны сатып аламыз конкурс, бірақ ертең оны біз сол ауруханаға өзінің балансына береміз. Өйткені ол ертең тек қана қызметтік пәтер ретінде, ертең жекешеленбейтіндей. Тағы да бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Добрый вечер, уважаемый Алмаз Кабдулович. Я житель села Балпухпи, Жумабаев Марат Ноғайбаевич. Хотел сказать, что здание нашего ЦОНа очень тесное, зал ожидания маленький, что создает неудобство для населения в соблюдении очереди. Граждане вынуждены ждать очередь на улице в любое время года. Непогода, холод, мороз, ветер. Уголок самообслуживания составляет из себя только один компьютер, который находится в оперзале, а также неудобный для входа граждан с ограниченными возможностями. Рахмет көрермен, сауалыңызға. Қазақша жауап береміз. Қазақша жауап бере берсеңіз де болады. Енді бұл мәселе бойынша біз 2 жылдай жұмыс жасадық. Биылғы уақытта біз осының проектісін бітіріп жатырмыз. Әрине, бұл кісінің жаңағы сұрағы дұрыс. Өйткені біздің жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығы өте жаңағы кішкентай ғимаратта орналасқан. Әділет департаментінің ғимараты. Екінші этажында әділет департаменті отырады, бірінші этажында жаңа халыққа қызмет көрсету орталығы, ол жерде миграцияда бірге отыру керек, жаңағыдай паспортын ұстаймыз ғой, ол да бар. Жаңағы өзін өзін жаңағы жұмыспен жасауға жаңағы орны бар, ол да оның барлығы сыймай жатыр. Сондықтан біз осының барлығын қарап, сонымен қатар мынау мемлекеттік жаңағы қызметтің агенттігінің ұсынысына сәйкес онымен бірлесіп жұмыс істеп, ол кісілерге де үлкен рахмет. Проектімізді, жобамызды жасап бітіріп жатырмыз, қазір сараптамаға жіберіп жатырмыз. Енді сараптамадан шыққаннан кейін мен ойлаймын, біз өзіміз сұраныс жібереміз облысқа, өйткені бұл ауданның жаңағы өзінің қалтасы көтере алмайды. Проект оның жаңағы жобасы 500 миллион теңге көлемінде болады. Бүгінгі заман талабына сай үлкен ғимарат жаңағы осы халыққа қызмет көрсету орталығын салып береміз. Ол жерде жаңағыдай осы халыққа қызмет көрсету орталығына керекті барлық жаңағы мекемелер отырады. Сол жерде бір жерде. Сондықтан ол енді сұрақ мен ойлаймын осы бір жылда шешіліп қалар деп. Орайы келгенде сұрай кетейін, жаңағы дәрігеріміздің сауалына қатысты, жалпы жаңағы өздеріңіздің орталық ауруханаларыңызда маман жеткілікті ме? Және заманауи құралдармен жабдықталған ба? Біздің орталық ауруханамызда енді барлық құрал жабдықтар жеткілікті, бірақ бізде енді мынау компьютерный томография деген сияқты ондайлар жоқ. Магнитно-резонансный томография. Олар енді талдырғанда, біз енді алыс болмағандықтан, шалғай болмағандықтан біз сол жаққа жіберіп отырамыз. Бірақ былтырғы жылы біз мынау бір жаңа инвесторлармен келіссөзім жүргізіп жатырмыз. Егер де олар бізге жаңағы мынау компьютерлық томографияны сатып берсе, бір 5 жылда біз соны төлеп береміз деп. Оны біз сол қоюға жұмыс істеп жатырмыз. А былай барлық енді мынау күнделікті жұмысқа қажетті құрал жабдықтар бар жасалынған. Өйткені біздің ауруханамыз, енді аурухананың бір бөлігі бұрынғы, ол енді жаңағы ағымды жөндеу жасалынған, ал жаңадан салынған ғимараты бар. Ол енді поликлиникамыз қабылдайды. Ол жерде барлық жаңағы жаңадан жасалынған, жаңағы технологияға, жаңадан өзіміздің құрал жабдықтарымыз бар. Енді дәрігерлер мамандары бойынша 5 маман бізде жетіспейді. 5 дәрігеріміз, ол енді әртүрлі жаңағы мынау терапевт жетіспейді бір, сонымен қатар жаңағыдай педиатр деген сияқты, невропатолог деген сияқты сондайлар бар. Бірақ енді мен қазір айта алмаймын қайсысы точно екенін, өйткені күнделікті ауыс күйіс болып отыр. Осы бір ай бұрын осындай сұрақтарымыз туындаған, сол үшін біз әрине осы 5 үйді сатып алып отырмыз. Ертең осындай жаңағыдай біздің дәрігерлеріміз орынды осы жерде отырсын деп. Өйткені келеді акушер гинеколог деген сияқты бар. Ол кісі келді, 2-3 ай істей алады, содан кейін енді үй жоқ болғандықтан қай жерде тұрады? Талдырғаннан ары бері келмейді, дұрыс па? Сондықтан оларды
енді оларға да біз барлығын жасап беруіміз керек қой. Ертең халықтың қамын, денсаулығын ойлайтын сол кісілер оларға келеді. Біз ойлаймыз ғой енді, бірақ емдейтін сол кісілер. Әрине. Біз енді дәрігер болсақ бір жөнді. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз, сондықтан қандай да бір сұрақтарыңыз, көкейде жүрген арман мақсаттарыңыз болса, түйткілді мәселе болса, шешілмей жатқан, міндетті түрде хабарласыңыздар. Бүгінгі студия қонағы Көксу ауданының әкімі Алмас Қабдолұлы. Әкімшілік орталығы білгімізше Балпық би ауылында. Сіздің ауданда 10 ауылдық округ бар. Сол жаңағы мынау Талдықорғанның іргесінде тұрған 9 жолдың торабында жатқан Балпық ауылының қанша халық саны, қанша және халықтың хал ахуалы қалай бүгінгі? Енді ел тыныш па дегеніміз ғой. Статистикалық жаңағы мағлұматқа қарасақ, бізде 15 мың Балпық биде. Балпық биде. Ал Балпық би ауылдық округінде 17 мың халқымыз бар. Енді ол жерде екі жаңа Ақшатауға мен Теректі ауылы кіреді Балпық би ауылдық округіне. Енді Балпық бидің қал ауқаты әрине енді жаман емес. Біз қаланың жақын қасында орналасқанбыз. Бізде жаңа өзіңіз айтқандай 9 жаңа тораптың ортасында отырмыз. Бізде өзіміздің жаңағы дамып жатқан мынау бизнестеріміз көп, шағын орта бизнес өте қарқынды дамып жатыр. Атап айтқанда 10 миллиардтан астам теңге бізде айналым осы шағын орта бизнестің ішінде жүретін. Бұл енді алып сату деген сөз ғой. Бізде өзімізде өзіңіз жолдың бойында өтіп жатқан кезде енді елдерде көріп отыр. Үлкен жаңағы мынау кәсіпкерліктердің жаңағы жасалып жатқан жұмыстары бар, ресторандарымыз да тұр. Оның барлығы осы халықтың әл-ауқатын көтеріп жатқан мәселе. Мал базарымызды көшірдік жаңағы мынау Балпық бидің ортасынан ар жаққа. Енді ішіндегі бұрынғы сол мал базары, енді оны жаңағы жексенбінің базары дейміз ғой, жексенбіде өтеді. Бірақ енді ол жерде тек қана енді жексенбі сайын болады базар, бірақ енді ол жерде мал базары жоқ. Ол жерде жай жаңағы халық өзінің үйінен сататын заттарын алып келіп сатады. Кейбірлері жаңағы басқа да енді немен шұғылданатын болса, сонымен жаңағы келіп бір жаңағы жексенбіде келіп нетеді. Бірақ біз сол қожайынына ұсыныс жібердік, соның ішінде реттеуге. Өйткені оның іші енді талай жылдар болды, кішкене жұмыстар жасалынбаған. Ағымды жұмыстар жүргізіледі, бірақ күрделі жасалмағандықтан біз оған да жібердік. Мен ойлаймын, енді бір осы алдағы уақытта олар да қолынға алады деп. Тұрмыс тіршілік жақсы, жаман емес. Айтпағым, өткен жылы осы өңірде 275 қылмыс тіркелген. Бұзақыларға тосқауыл қойып, ұры қараның қарының жолын кесуде, қандай да жұмыстар атқарылып жатыр. Не себеп? Бірінші себеп, әрине, бізде... Алмас Қабдолұлы, қазір бұл сұраққа қайттан келейік, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жауап берерсіз. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба, Алмас мырза? Мен Балпық би ауылы Шадрин шағын ауданының тұрғынымын. Біздің тұратын шағын ауданға 2012 жылы абаттандыру жұмыстары жүргізілген, алайда бүгінгі күнге ауламыз қазіргі заманға сай емес. Балалар ойнайтын орындар ескірген. Биылғы жылы осы жұмыстар шағын ауданында жүргізіле ме? Рахмет көрермен сауалыңызға. Енді абаттандыру мәселесіне келсек, біз былтырғы жылы үлкен проектін бастағанбыз осы аулаларды жасауға. Шағын жаңағы мынау микрорайондардың ауларын жасадық. Былтырғы жылы біз 3 шағын жаңағы аудандардың аулаларын абаттандырдық. Биылғы жылы 2-ін жасаймыз. Бірақ ол проектіде Шадрин жаңағы шағын ауданы жоқ. Бірақ біз осыны жаңағыдай алдында мен зерттегем әрбір ауылды жаңағы шағын аудандардың ішін. Өйткені көбісінде жаңағыдай сұрақ қойғандай біздің заман талабына сай емес. Енді Талдықорғанда біз көріп отырмыз ғой, жақсы жұмыстар атқарылып жатыр. Осы ауылдардың көбісі абаттандырылып, Амандық Абасұлы өзі келіп тексеріп көріп отыр. Бізде енді елден қалыспайық деп бізде сол жұмыстарды атқарып жатырмыз. 5 жаңағы айтқандай шағын ауылдарды жасап жатырмыз, ол жасап бітіріледі биылғы жылы. Енді жаңағы Шадрин ауласы ол алдыңғы осы 2015-2016-тарда жасалынған. Енді біз ағымды жөндеу жұмыстарын биылға жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта 45 миллион теңгеге осы Шадрин ауласының 3 ауласын жасаймыз. Заман талабына сай жаңағы балаларға ойнайтын
жаңағы нелерін қоямыз. Ойын алаңдарын. Ойын алаңдарын қоямыз. Сонымен қатар жаңағы ерлерге абаттандыру жұмысы. Абаттандыру жұмыстарын, жаңағы жарықтандыру мәселесін оның барлығын қарастырып қоямыз. Биылғы жылы ағымды жөндеу ретінде, бірақ күрделі жұмыстарды өткізбейміз. Сол ағымды жөндеу, бірақ енді оның өткені жаңағы машине жүретін, машине қоятын жерлердің барлығы жақсы, оның барлығы жасалынған. Жаңағы балалар ойнайтын жерлер заман талабына сай емес, кәдімгі бұрынғы жаңағы Совет одағындай болғандай темірден жасалынған нелер сияқты да. Сондықтан ол да қазір енді балаларға бір жағынан қорқасың, екінші жағынан енді заманның да талабы басқа ғой. Сондықтан заман талабына сай жасаймыз. Енді жолдың бойында өткен кезде көрінеді ғой, біз жолдың бойын абаттандырдық. Сол жерде жаңағы балаларға арналған ауылдарды жасадық. Сондай ауылдарды біз ішіне кіргіземіз. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қоңырау алды болайық. Кеш жарық көрермен. Сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер бе. Уважаемый Аким, меня зовут Кульбаева Жадра Нурдаулетовна. Я житель села Ахшатуга. В нашем селе единственным государственным учреждением является средняя школа номер 5. Школа была построена в 1990 году. Школе требуется капитальный ремонт. Будет ли в этом году проводиться ремонт в этой школе? Рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Ақшатаған ауылы мектепке қатысты. Мектепке қатысты сол мұғалімдердің сұрақтары ғой. Әрине, осы біздің Көксу ауданында біз жылдан жылға әрбір бір-бір мектептен күрделі жұмыстар жүргізіп отырмыз. Былтырғы жылы Зылиха Тамшыбай ауылында мектепті жасадық. Біздің мектептердің көбісі барлығы жақсы жасалынған, бәрі күрделі жұмыстардан өткізді. Енді бір мектебіміз бар, осы 5-ші мектеп. Біз қазіргі уақытта облысқа сұраныс жібергенбіз, облыс қазір біздің жаңағы сұранысымызды қолдады. 500 миллион теңге көлемінде ақша бөліп отыр. Осы мектепті биыл жасаймыз. Бұл күрделі жұмыс. Күрделі жөндеу жұмыстары. Бүкіл мектеп қайтадан жаңғыртылады. Мен ол мектепті білемін, өзім барып көргенмін. Оның жаңағы шатыры да кеткен, ішінің жаңағы мынау жылытуда қиындау болып тұр. Өйткені біз қыстай өзіміз соған жаңағы жүгіріп шығамыз. Балалар енді жылыда оқу керек қой, сондықтан жылыту үшін өзіміз барып соны қадағалаймыз. Сонда жаңбыр жауған кезде бар жерлерден жаңағы су ағады, соның барлығын ретке келтіруіміз керек. Биылғы жылы ол өтеді. Бұйыртса, бірінші қыркүйекке балалар жаңа жасалынған, қайтадан жасалынған мектепке жаңа сабаққа барады деп ойлаймын. Жаңағы сұрағымызға қайтарып алсақ, жаңағы 275 қылмыс тіркелді деп жатырмыз ғой, бұл мал ұрлығына, тек қана мал ұрлығына ғана қатысты ма? Жоқ, бұл барлық жалпы барлық қылмыстардың түрлері. Бірақ басым бөлігі осы мал ұрлығы, басым бөлігі емес. Бұл жерде барлық түрлер бар. Мал ұрлық өсті, бірақ басым бөлігі емес. Ұрлық өсіп жатыр. Мал ұрлығы да өсті. Осыны мен өзімнің есебімде көтергем, әділеп тұрып халықтың алдында, өйткені біз халықпен бірлесіп жұмыс істесек, өйткені жаңағыдай сырттан келіп отқан азаматты барлығымыз білеміз. Біздің ауылдарымыз үлкен ауылдар емес. Былай айтқан кезде Балық би ғана жаңағыдай 17 мың ауылдық округі, ал басқаларды қарасақ әрбір ауылда 1000-2000 адамдан бар. Олар бірін бірін таниды. Көршіміз бірін бірімізді білеміз, дұрыс па? Енді қазақ болғаннан барлығымыз бірін бірімізді танимыз, бір ауылда тұрамыз. Сондықтан мен сол кезде айтқам, бірлесіп жұмыс істейік. Оны былтыр да айтқам мен, алдыңғы жылы да айтқам. Жыл сайын бізде мынау қылмыстың жаңағы жағдай түсіп келедір. Бірақ оның барлығы түсіп келеатқанмен жаңағыдай ұрлық мәселесі кішкене өсімі бар. Ұрлық мәселесі, мал ұрлау мәселесі өсім болғанда, енді былтырғы жылмен 18-мен салыстырған қатты өсім жоқ. Бірақ енді біз полициямен бірлесіп жұмыс істеп отырмыз. Полиция өз күшін, күш-жігерін осы ұрлыққа жұмсап отыр қазір, былай айтсақ. Кейбір кезде біздің жаңағыдай шаруа қожалықтарымыз бар, немесе жаңағы халқымыздың бір азаматы звондайды да, менің бір малым кетіп қалды, жоқ дейді. Оны полиция іздейді кеп. Іздеп тапқан кезде оны екі сөткеден біз басқа бір жерден табамыз. Полиция табады. Тапқан кезде ол жайылып жүреді, бір жақ кетіп қалды. А ол ертең тіркеледі ұрлық ретінде. Бірақ ашылды деп шығады. Сондай мәселелер осы жаңағы біздің статистиканы құртады. Кейбір жаңағы айтып отырмын ғой, азаматтар звондайды да, мен малымды енді көбісі қарамайды ғой, жайылымға жібере салады. Сонымен мен малым кетіп қалды, жоқ дейді, ұрлап кетті дейді. Енді полиция іздейді. Іздеген кезде мен жаңағы айтқандай тауып береді.
тапқан кезде бір жаңа талдың астында бір жерде жайылып жүреді. Енді ол енді бір жағынан азаматтың да кітасы бар ғой өзінің. Сондықтан мен айтам, сіздер малдарыңызға қараңыздар. Біз жаңа әрбір шаруа қожалықтар өздерінің жаңа бақташыларымен келісім шартта отыру керек. Кім ертең жауап беретін? Келісім шартқа сәйкес ол жауап беретін жаңағыдай бақташы дұрыс па? Ол дұрыс қарамаса, дұрыс бақпаса ертең малды қашып кетеді ғой, ол солай ғой. Демек, Алмас мырза, сіздің сөзіңізден ұққанымыз қылмыстың өсу деңгейі тікелей бақташы мен ауыл халқына байланысты ма? Сіздіңіз, мен қазір жеткіземін. Біріншіден мен айтып отырғам, халықпен бірлесіп істеп отырмыз. Мен осыны шақырамды алғы халқымызды. Ал қылмыстың болуы әрине ол жаңағыдай біз жолдың бойында болғандықтан. Біздің жаңағы мынау орталықтан республикалық маңызы бар жол, мына жағымызда Қараталдан келетін жол бар, ар жағымызда Бақанас бар, сол жағымызда Кербұлақ пен Ескелді бар. Бізден өтетін жаңағыдай ұрылардың жолдары көп қой, былай қарасақ. Сондықтан ол тек қана ұрылардікі емес, жаңағыдай ұрлайтын малды ұрлайды, ұрлайтын жаңағыдай машинаны ұрлайды, ұрлайтын жаңағыдай телефонды ұрлайды, пәтердің ішін тонайды. Ондай мәселелер көп. Сондықтан жаңағыдай қонаққа келетін азаматтар көп. Сондықтан мен айтып отырмын, қонаққа келген кезде біз қарап отырмыз керек. Ал бұл жұмысты полиция өзінің деңгейінде атқарып отыр. Ашылу деңгейі бізде 89% болып отыр. Жақсы. Барлығы былтырғы жылы 18 жылмен салыстырғанда біздің қылмыс деңгейіміз түсті. Сондықтан әрине біз онымен жұмыс атқарамыз, жұмыс жүргіземіз. Мен жаңағыдай өз тарапымыздан көмектесіп отырмыз полицияға. Дрон сатып бердік, жаңағыдай ана ұшатын қарап жүретіндей. Сонымен қатар Балық бидің ортасында 8 камера қазір орнаттық жолдың бойында. Қазір ішіне қарата тағы да 8 камера орнатамыз. Өйткені біз көріп отыруымыз керек, білуіміз керек. Сонымен қатар бақылау камералары. Иә, бақылау камералары. Сонымен қатар ДВД арқылы, департамент полиция арқылы тағы да 8 камераға біз жаңа проект жасатып бітіріп отырмыз. Ол енді басқа жерлерде орналастыратын. Енді Балық бидің мына жағында, мына жағында деген сияқты. Өйткені мен айтып отырмын, бізден өтетін жол көп. Сол жолды өтіп баратып атпен өтсе де, машинамен өтсе де, әйтеуір көз салып кетеді. Бірақ бұл жұмыс бізде көп, бұл болады. Жұмысты атқарамыз. Біз әрбір ауылдық округте біздер жасақшылар тобылар құрылған, жаңағы жастарымыз бар, олар атпен жаңағыдай кезекшілік жасаймыз. Сондықтан осының барлығын мен жаңа айтып отқан халықпен бірлесіп деген сіз дұрыс түсінбедіңіз. Халыққа мен оны нетпеймін, халықпен бірлесіп. Өйткені халық звондап айтса, осы жерде осындай бөтен адам бар. Біз оны біліп отырмыз ертең. Халықтың сол көкейінде жүрген мынау бақтың бетіне жарияланған газеттерге шыққан өзіңіздің ауданыңызға қатысты және әлеуметтік желілерде жаңағы шу тудырған елдің жаңағы наразылығын тудырған сұрақтарды да қоя кетейін. Өзіңіз білесіз, жаңағы мынау Мұқыр ауылдық округіне қарасты қоқыс полигоны. Жарияланымды оқысақ, бұл қоқыс полигоны тура жаңағы 10 жылдық Қазақстан ауылының іргесінде қойдым, жанында жатқан сияқты. Себебі жаңағы ол жердегі иттердің балаларға қауіп төндіретіні, жағымсыз иістің шығатыны, жалпы осы полигон жөнінде айта кетіңіз, бұл рұқсат берілген полигон ба, жан жағы қоршалған ба, қандай талаптар, қандай сай? Рахмет, мен енді түсіндіріп өтейін. Иә, әрине, мен оқыдым бұл жаңағы, көрдім, интернеттен де көрдім, Жетісу газетінде де шықты. Енді бұл полигон заңға сәйкес кәдімгідей өз орнында тұрған полигон. Рұқсат етілген қоқыс деген. Рұқсат етілген қоқыс. Ауылдан қанша шақырым жерде? Ауылдан бір шақырым жерлерде. Бір екі шақырым бар. Әрбір ауылдан. Қазақстаннан да, Мұқырдан да. Бірақ жолдың бойында орналасқан. Жолдан біз жаңағы жолдың сол жағында. Өйткені басқа бұрыннан орналастыратын орындар болғандықтан сол орынды кезінде белгілеп берген. Біз ол орынды пайдаланғанбыз. Былтырғы жылы оған біз қаражат бөліп 7,5 миллион теңгеге қоршаттық. Қоршаған кезде тек қана алдымен екі жағын қоршадық, артын біз тек қана жаңағы колючий проволока дейді ғой, сонымен қоршап жауып қойдық. Неліктен? Өйткені артынан жаңағы кішкене самал жел соғады, самал жел соққан кезде жаңағыдай иісі де ары қарата кетіп қалып отырсын десек. Сондықтан ал жаңағы полигонның қасына біздің мынау түсінбейтін азаматтарымыз келіп сол жерге қоқыс төгіп, түнделетіп келіп, қоқыс төгіп кетеді, ішіне кірмейді, есігі бар, ашық, оның ішінен ешкім біз ақша сұрамаймыз. Ол кәдімгідей қоқыс төгетін полигон. Ол Мұқыры жаңа Қазақстан ауылдарына арналған. Бірақ бізде мынау жол жөнекей келіп, жаңа балпықтан қашып кетіп,
біздің полигонға төкпейді, балықтың қасында сол жерге апарып, өйткені балықтың қасындағы полигонда 1000 теңге, 2000 теңге жаңа өзінің төлемі бар, ақылы қызмет. Олар соны төлемейміз деп, енді үйдегі азамат үйдің жаңа қоқысын шығару үшін біреуді сұрайды ғой, сен мәшинең бар, мына 1000 теңге саған, сен мынаны барып, жаңа полигонға апарып төгіп, мынаны төлейсің деп. Ол кісілер жаңа, енді менің ойым тікелей былай. Сондықтан осындай мәселеге қараған кезде сол жердің қасын барлығын қыс бойы сүйтіп лаңдап кетті былай айтқан кезде. Бәлкім ол жерге де бір бақылау камерасын қою керек шығар. Бақылау камерасы ол жерге енді интернет автоволокнон тартуымыз керек. Ол енді Мұқыра ауылы біздің Балықпенің орталығынан, то есть Көксудың орталығынан 8-9 километрде. Мұқырада бар автоволокнон, жаңағы 3G интернет бәрі істеп тұр. Бірақ ол жерге қазіргі уақытта камера қою үшін аз қаражат емес. Жақсы, енді бұл мәселені қалай шешпексіздер? Біз оны қазір полициямен, халықпен бірлесіп шешеміз. Бұл жерде кезекшілік. Біз былтыр кезекшілік жасағанбыз. Жаздай ол жерде тыныш. Мынау күз келіп қыс басталады, сол кезде ел жаңағыдай біледі ғой, түнде суықта ешкім ол жерге бармайды. Соны келеді де сөйтіп тастап кетеді. Жақсы, түсініп тұрмыз. Малдың жаңағы, малдың сүйегін тастап кетіп отыр ғой, өліп қалған малды алып кеп. Ал оны біз ертең мал көмісіне барып көміп отырмыз енді. Осы жерде бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдап алайық. Кеш жарық көрермен. Кеш жарық, саламатсыздар. Кеш жарық. Мен Еңбекші ауылдық округінен Құлыңбай Болат есімім. Аудандық жер асырулары көтеріліп, топырақта тұздануда. Сонымен қатар күз айларында шаруашылықтардың жинау науқанында кедергі келтіреді. Осы дренаж каналдарына не жұмыстар атқарып жатсыздар? Көрермен, сауалыңызды мүмкіндік болса тағы бір қайталап өтсеңіз. Аудандағы жер суларының көтерілуіне байланысты шаруашылықтарға күзгі өнім жинағанда кедергі келтіріп жатыр. Сол дренаж каналдары бойынша әкім ретінде не жұмыс атқарылып жатыр екен, соны білейінші деп едім. Рахмет. Дренаж па? Сауал түсінікті ме? Жер асты суларының көтеріліп жатуына байланысты, иә. Қай жерде көтеріліп жатыр, мен түсінбедім. Еңбекші ауылдық округінен хабарласып тұрған, Еңбекші ауылдық округінде ол жерде су көтерілген қатты жоқ. Ол жерде Кеңарал ар жағында Кеңарал бар, Кеңарал жақта ол жерде енді жаңа еріген су, қардың еріген суы барып жаңа жолға тіреледі. Кезінде жол салыныпты, енді қазір биылғы жылы біз қарап отырмыз, жолдың астынан көпір өтпелі жасау үшін, ары қарата суды жіберу үшін. Ал бізде жаңағы дренаж бойынша 196 километр дренаж бар. Біз оны өзіміздің меншігімізге былтырғы жылы алдық. Енді оған проект жасап құжатын жасап отырмыз. Енді ол бұрыннан бері жатқан ғой, ешқандай жаңағы жұмыстар атқарылмады, сондықтан мен оның құжатын да қазір рәсімдеп, құжатына сәйкес проект жасаймыз тазалау бойынша. Өйткені дренаждың көбісі әрине жаңағы енді 10-15 жыл болып тазаланбапты. Бірақ былтырғы жылы біз Мұсабек ауылдық округінің дренажын өз қаражатымызға жаңағыдай ЧС арқылы тазалап бердік. Сонымен қатар мынау Мұқанша ауылдық округінде бір 5 километрдей тазаладық. Енді мен жаңа түсінбедім, қай жердің дренажы екенін. Енді әрине дренаж бойынша жұмыс атқарылады. Мен айтқандай жаңа 196 километрдің біз проектісін жасаймыз, одан кейін барлық дренажды жаңағы тазалап ретке келтіреміз. Енді дренаж деген ол үлкен мәселе. 196 километр тазалау ол 1 миллион теңге емес. Ол енді қомақты қаражатты шығарады. Өйткені 1 километр дренаж тазалаудың өзі 1,5-2 миллион теңгеге жаңа ақшалай шығады. Енді тұрғындармен өзіңіз ашық қабылдау өткізіп жатқан боларсыз, кез келген уақытта тұрғын өзінің мәселесімен келсе, міндетті түрде қабылдауыңызда болып, сұрағына жауап алатын шығар. Бұл жерде қанағаттанбаған. Мен ойлаймын, маған келіп кетсін, жаңағы сұрағыңызды қойғаныңызды мен түсінбедім, қай жерде екен, келіп маған бізді сол жаққа шығып көрейік. Жақсы, Алмас мырза, тағы да мынау көптің арасында талас тудырған Лабас ауылдық округіндегі Мәмбет ауылындағы 69-70 жылдар орнатылған күн көсемінің ескерткішіне қатысты. Ленин ескерткіші тұр дейді. Бұл ескерткіш алынды ма? Алынбаса алынбау себебі неде? Ол алдағы уақытта алынып қала ма? Ол ескерткіш сол Совет одағынан қалып, сол жерде тұрған ескерткіш. Мен келгелі бері сол жерге әкім болып келдім. Ол ешкімге кедергі ретінде ешқандай жаңағы не жоқ. Мынау коммунистік партиямыз бар ғой, сол жерге келіп өздері жиындарын өткізеді. Мен ойлаймын, енді қазіргі уақытта халықтың наразылығы туып жатқан жоқ ол туралы. Егер де халық өзінің өтінішін білдіріп отырса, ертең жаңағыдай ол біздің политикамызға дұрыс болмай жатса деп айтса, сол жердегі жаңағы тұрғындарымыз, мен ойлаймын, енді оны қарастырамыз. Бірақ қазіргі уақытта арыз шағым ешқандай түскен жоқ. Ол енді
раритет сияқты тұр ғой қазір. Памятник ретінде тіркелмеген. Бұл мәдени мұра жобасынан да алынып тастаған, мемлекеттің ешқандай қарауында жоқ. Мен білімші ондайды мен. Мәселен, сол ауылда туып өскен, мынау Кыртасын көтеруден әлеміздің бірнеше дүркін чемпионы, Гиннестің рекордтар кітабына кірген Әмірбай Рысқұлов деген атамызды білесіз ғой. Білеміз. Иә, 5-6 жыл бұрын дүниеден өтті. Ауылда қандай да бір құрмет көрсетіп, көше атауы, болмаса бір спорттық нысанның атын беру жасалды ма ол кісіге? Халықтың өзінің пікіріне сәйкес оның барлығы қаралады. Егер сол жердегі қауымдастық бар, сол жердегі ақсақалдарымыз бар, егер сол кісілер өздерінің ұсыныстарын жіберсе, аномастикалық комиссия қарайды. Мен оны өзім қарамаймын. Аномастикалық комиссия қарайды. Егер аномастикалық комиссияның шешімі қорытындысы жаңағы оң болса, біз оны облысқа жібереміз. Облыстық аномастикалық комиссия өз қорытындысын шығарады. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, мораторий тұр. Сонымен қатар мемлекеттің қаулысы бар, қандай атаулы көшелер жаңағыдай қоюға болатынын. Бірақ енді шектелмеген, жаңағы мына кісіге болмайды, мына кісіге болады деп, аномастиканың өзінің қарауына сәйкес болады. Өйткені енді бір кісіге қойып отырып, екінші кісі де ұсыныс жасайды. Ондай мәселелер көп туындап жатыр, өздеріңіз білесіздер, естіп отқан шығарсыздар. Бір жаңағы мектепке бір адамның есімін қой, немесе ана екінші адамның есімін қой, мен енді аттарын айтамай қойын. Сондықтан екі жақ екіге бөлініп кетпесін деп, ондай жаңағы жағдайлар болмасын деп, елбасымыз өзіңіз білесіз ғой, кезінде осындай жаңағыдай жер су атауларын қою мәселесі бойынша көп жаңағыдай шағым айтқан болады. Біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқандықтан санаулы минуттарымыздың қалғанын ескерте кетейін, алдағы жоспарыңызбен бөлісе кетсеңіз қысқа нұсқа. Енді алдағы жоспар біздің ауданымыздың көркейтуі мәселесі көбі. Міне, біз ең басты мәселе қазіргі уақытта пәтер мәселесі ғой. Сондықтан көп үйлер салу, биылғы жылы 60 пәтерлі үй саламыз, қазір 20 пәтерліге тағы проектіміз дайын, оған да ұсыныс бердік, егер оған берсе тағы 20 пәтерлі. Сонымен қатар мен айтқандай, жаңа жұмыс орындарын ашу. Жаңа жұмыс орындарын ашқанда ол жаңа кәсіп орындарды ашу, мынау халыққа қызмет, халыққа жұмыс, осының барлығын біздің ең басты мақсатымыз. Сонымен қатар қазіргі жұмыс істеп тұрған кәсіп орындарды модернизациялы жұмыс істеу және жерлерді тиімді пайдалануға мынау жаңа технологияларды қолдану мәселесі. Ең басты мәселе халқымыздың қамын ойлаймыз ғой. Өзіңіздің менің ел қамы деген бағдарламаның өзіне қатысып отырмын. Үлкен жақсы бағдарлама. Сондықтан біз де елдің қамын ғана ойлаймыз. Жұмысымыз осы елімізге, халқымызға ғана жұмыс атқарамыз. Рахмет, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін әрбір ісіңізге сәттілік тілеп қояйық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі дүйсенбіде кездескенше аман сау болыңыздар.